Дүкендеріңізге, мини-маркеттеріңізде сусындықтарыңыз бен өнімдеріңізді салқын түрде сатуға арналған Алмагри'нің эксклюзив витринный холодильнигін таныстырамыз. Яғни моделі LC800Y. Размеріне келетін болсақ, биіктігі 203 см, ұзындығы 75 см, тереңдігі 65 см. Есігін арнайы ашып жабатын мына жерде скрытая ручкасы бар. Келген клиенттеріңізге удобны болу үшін есігі қос әйнекпен жасалынған, және де ішінде осында өте сапалы жасалынған 5 полкасы бар. Тіреуіштерді өте сапалы, өзіңізге ыңғайлы биіктіктерге қоя аласыз. Вентилятор жұмыс жасайды. Бұл желдеткіш ішіндегі суықтықты біркелкі таралуын қамтамасыз етеді. Ал регулировкасына келетін болсақ, электронный осындай өзіңізге ыңғайлы температураға қоятын регулировкасы бар. Светін өзгертетін, 3 түрлі светке өзгертетін арнайы кнопкасы бар.